Сәлем, достар. Иә, каналға тіркеліп, лайк басамыз. Менің атым Бехроз. Оператор Азаркызы. Сәлем, сәлем, достар. Біз бүгін обзор. Қолдан жасаған заттарды обзор. Hello, baby. Change your baby. That's all. All the Yeah, I'm Достар, on work. мына жерде мыналар, бірінші мынадан бастайықшы, мына пышақтан. Достар, осы пышақ бізде контрдағы пышақ. Айландыратын, достар. Айландыратын, достар. Не? Мынау әншейін ермекке істеп тастаған отырып. Мынаның мынасы темір, мынау істеп тұрған. Мына пистолет. Кезгодағы бар ғой. Бірақ бұл темірден жасалған, мына орташа. Міне, мына жері мындай темір. Мынау кейін көрсетемін, мынауны да кейін көрсетемін. Мынау флеш бомба. Мынау салынады. Алайын десеп қоя беріңдер, бір қолым қиын. Мынау пистолет, мынандай оқ салынады, мынандай. Қазір оқын салып алайын. Достар, бұл оқ салынады. Салынып жатыр. Міне, достар, салынды. Оқ салынды. Міне, достар, пистолет. Кейіннен өзін сызғам. Мына бомба кәдімгідей мына салынады. Одан кейін золотой пистолет. Золотой пистолет көрдім. Тоқтатшы заттарды. Мына басында алынады, мынау алынып салынады. Мынау дигл. Дигл, достар. Енді ең мықтысы АК-47. Достар, бұның мында оқ алынып салынады. Қазір салынып көрсетейін. Міне, достар, алынды оқ. Енді қайтадан саламыз, достар. Міне, көрдіңдер. Мына АК зың шыққан, иә? Өзіме ұнаған. Енді мына екеуге келдік, достар. Енді мынадан бастайық. Достар, мынау не деп ойлайсыңдар? Мынаны басып, достар, таяқша бұл. Міне, жанып тұрады таяқша. Осындай таяқша да, достар. Ішіне свет қойған. Деп бәр жақтан алдынан шықты. Достар, енді мынаған көшеміз. Мына жерде екінші несі. Бүйтеміз де, бүйтіп алып барып светті жағамыз. Енді, достар, мынаған көшеміз. Бұны аламыз, мынаны басамыз, мынаны басамыз, өшеді. Одан кейін бұның шетінде қосатыны бар. Міне, достар, көк болып жанып жатыр. Светильник, просто светильник, көм көк. Достар, менің ар жақта және заттарым бар, олар ар жақта жатыр. Ол маған ұнағандарды алып кірдім. Қазір, достар, бұны жақсылап көрсететін боламыз. Достар, міне, достар, мына жерге батарейка салсақ болады, достар. Міне, мына жанып тұр, астында светтер. Мына жерден токтар, проводтар кеткен. Мына қосып өшіретіні, қазір қараңдар. Көріне ме, достар? Екі батарейкасын алмастырсаңдар болады, достар. Әдейі сөйткем болмаса ше, токпен болатын болса, мынау маған ұнамайды, токпен батарейка болған. Мына өшіреміз, достар. Мынау міне ішіне ысық клей құйғам. Мына шетіне горилланың несін жабыстырып қойдым. Енді жалтырақ қой горилланың іші. Кейін мына жерде кішкентай батарейкамен бұл. Мына қосып өшіретіні жанады. Көрдіңіз, достар. Мынау екеуі енді керемет. Және заттар бар, бірақ оларды алып кірейін десем, неде? Бұл жерде, достар. Не, не ғой? Не еді? Олар дайын, дайын емес та. Істелгенде дайын, бірақ не да? Өзіме ұнағандар. Олар онша ұнамады. Сіздерге де ұнамайтын шығар. Мына темір ауыр пистолет. Енді не деймін, достар? Арнаға тіркеліп, лайк басыңдар. Давайте.